Петропавл электротехникалық зауыты жастарды жұмысқа шақырады. Бұл серіктестік басшылығы 20 жалынды жасты еңбекпен қамтыған. Ендігі қажеттілік 35 жан. Өндіріс орнына кадр табу үстіне жұмыспен қамту орталығының өкілдері көмектесуде. Биылдың өзінде мұндағы мамандардың нұсқауымен кәсіпорынға 5 адам келіп, 2 қолға 1 күрек тапқан. Бүгін трансформатор шығаратын зауытқа кәсіптік оқыту бағдарламасы арқылы Сайынхан Кәкімжанов келді. Алдағы 3 ай бойы жерлесіміз осында тәжірибе жинақтамақ. Мне почетсе предложили два варианта. Жұмыспен қамту орталығы маған екі жерден жұмыс ұсынды. Біреуі электрик, екіншісі осы Петропавл электротехникалық зауытында. Таңдауым осы өндіріс ошағына түсті. Себебі кәсіпорын өз жұмысшыларына жайлы жағдай жасайды. Жоғары жалақымен және баспанамен қамтиды. Сұхбаттан кейін Сайынхан санокқа тұрды. Бүгіннен бастап бұл трансформаторға арналған арнайы изоляциялық қағаз кесумен айналысады. Жалпы зауыттағы құрал-жабдықтар толығымен автоматтандырылған. Ауырыс жоқ. Жұмыс жасауға барлық жағдай жасалған дейді Нұрсұлтан Жолдасов. Жас серіктестікте тамыз айынан бастап еңбек етеді. Серпін бағдарламасымен солтүстікке келген азаматқа да жұмыспен қамту орталығы көмектескен. Ауыр емес, ыңғайлы, уақыты барлығы ыңғайлы. Жататын жері барлығы жақсы, жағдай жақсы, жағдай жасалған. Мен өзім отбасылы адаммын негізі. Квартирамен, орынмен қамтамасыз етілді. Адмотка дейді да бұны. Тоқты төмендетіп, жоғары тоқты. Ал төмен тоқты жоғарылату үшін арналған. Бізде низкий напряжение дейді, төменгі басым арналған да бұл. Ар жақта жоғары басым арналған. Біз осы жалпы осын орап дайындаймыз біз. Петропавл электротехникалық зауыты жұмысшыларға жоғары жалақы ұсынып отыр. Тәжірибесі жоқ жастардың өзі бастапқы кезде 120 мың теңге алады. Уақыт өте олардың табысы 400 мыңға дейін өседі екен. Небәрі 100 теңге тұратын түскі аста қарастырылған. Қазіргі таңда осы жас мамандар келіп жатыр жұмысқа. Олармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасап жатырық. Бұл өндірістегі оқу және жұмыс істеу тәртібін үйрету бізде. Қазіргі таңда трансформатор шығару жаңа саласындағы бүкіл жұмыстарды үйретіп жатырмыз. Электросварщиктер, малярлар, трансформатор жинаушылар, автоматтық линияларының операторлары және жаңа оқшаулағыш детальдарды дайындау мамандары қажет бізге. Жалпы биыл жұмыспен қамту орталығы арқылы Петропавл электротехникалық зауытына 5 адам жұмысқа тұрған. Ал жалпы 2 қолға 1 күрек тапқандардың саны 70-ке жуық. Алдияр Айтбаев, Қазбек Ақбаев, МТРК.